Selametsiz be, kımbatlı menin körmenderim. Bugün sizlerge men bükül dünya yüzünde sonday sen bolup atkan kartoptun ana sırtına anın ontağın kosıp mayga qorup sonday moda bolup atkan tamakta jasagım kelip tur. Bırak men maysız turun jasagım kelip tur. Körüngüzdür. Ol maylı turun jasagıңыз kelse bolsa neni рецепти жасап болгасын, духовка эмес, майга кол баласыз. Бу жолу мына караңыз, биз мен майсыз болсун деп духовкага жасадым. Өте сиздерге ұнайды, диета сақтайтын адамға да, үйлеріңізде балаларыңызға да, майсыз жегісі, майды жегісі келмеген адамдарға да, сондай керемет тағам. Қазір біз осыны жасап көрейік. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық-түлік. Біз 300 грамм шеккен ет алдық. Оған пиязын дәмдеуіштерін қосып қойдық. Сосын кейін мына картоптың езбесі керек бізге 1 килодай. Содан кейін бізге мына ірімшік керек. Сыр дейді ғой, мен қараңыз, майдалап торап қойдық. Одан бізге ұн керек 150 грамдай. Сосын үш жұмыртқаны жарып қойдық. Мынау нанның ұнтағы. Сол панировочный сухари дейді ғой, сол керек бізге. Қазір біз енді етімізді әдемілеп араластырып алайық. Етті кішкентай аласы дағы, оның ішіне мынаны сиырды салып, әдемілеп дөңгелеп дейсіз. Кішкентай аласыз. Одан ішіне мына сиырдың бөлінген түрін аласыз. Әне осылай дөңгелеп дей беріңіз. Мен енді картопты аласыз. Езілген картопты. Сосын бұны ішіне етті салуымыз керек. Сәл ашық қаса, андай картоптан қосып жіберіңіз. Сонда керемет картопты домалақтап қоясыз. Міне, дәл осылай етіп мен екіншісін аласыз. Сосын мына етін саласыз арасына. Бұл керемет тағам болады. Сосын бәжей қосып қойыңыз жетпеген жеріне. Сүйтесіздер бұны домалақтай бересіз. Мені мұна дөп домалақ картобымыз ішінде еті бар. Енді осы домалақ күйінде қалдырсаңыз да болады. Бірақ осылай сопақтау күйінде қорсаңыз да болады. Мені қараңыз. Енді бірінші оңға батырып аламыз бұны. Әдемілеп. Содан кейін жұмыртқаға батырамыз. Енді үшіншісі мына нанның ұнтағына батырамыз. Осылай қып қуырса да болады. Бірақ қуырған біздің үйдегілерге ұнамайды. Сондықтан біз духовкаға саламыз. Қазір осы күйінде сондай әдемі қып міне осылай жасай беріңіздер. Міне дайындап қойдық. Қазір 40 минуттай духовкада тұрады. Содан кейін көреміз. Міне 40 минут тұрды духовкада. Керемет тағам болды. Балаларыңызға да үлкендерге бәріне ұнайтын тағам болды. Өте майсыз. Қараңыз, ішінде еті де пісіпті. Іш сыртын ұстасаңыз қаттылауда іші өте жұмсақ. Кәдімгі картоп. Картопты духовкаға сала салдық. Ішіне ет қосып, ірімшік қосып. Қараңыз, көп уақытыңызды алмайды. Балаларыңызды да қуантасыз. Сондай керемет тағам болды. Енді осы менің әдісім ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Ойларыңызды ортаға салыңыздар. Ұнады, ұнамады деген сияқты. Сіздердің ойларыңыз мен үшін өте маңызды. Менің инста парақшама да кіріп жүріңіздер. Мен ол жерге сторис салып отырмын қазір. Астарыңыз дәмді болсын.